Алақыштың аумағындағы ұлы көлдердің 90% соңғы 20 жылда алғаш рет мұз жапты. Биылғы қыста Американың кейбір аймақтарында температура 50 градусқа дейін төмендеді. Үсірік аязда солтүстік Америкадағы ең ірі тұщы су қоймасы жоғарғы көл Гурон, Мичиган, Эри, Онтарио көлдері қатып қалды. Ұлы көлдерді зерттеу жөніндегі ғылыми зертхана ғалымдарының пікірінше күшті аяз 1979 жылы болған рекордтан да асып түсуі мүмкін. Ол кезде көлдердің 95% мұз жамылған болатын, айта кетейік, өткен дүйсенбіде. Жауған қалың қардың салдарынан ақыштың шығыс жағалауындағы штаттарда 3000-нан астам рейс кейінге шегерілді.